Өзге ақпарат. Шымкентте кіреберісінен бастап кілем ілініп, безендірілген қазақ аула көпті қызықтырып, тамсандырып жүр. Дана Бектаева жылдар бойы мыңнан астам кілем үлгісін жинап, жертөлесін мұражайға айналдырған екен. Түрлі түсті ойлы кілемдермен әсерттелген ауланың әсемдігі көздің жауын алады. Маңайдан өтіп бара жатқан жұрттың көбі тамсана қарап, суретке түсіп жатады. Тұрғындар есік алдын қазақ ауласы деп атап кеткен. Мұнда кілемнің 40-қа жуық түрі бейнеленген. Оның ішінде еліміздің әртүрлі өңіріне тән, сондай-ақ ежелгі ру тайпалардың стильдері жинақталған. Олардың әрқайсын салуға суретшілер кемі бір айдай уақыт жұмсапты. Ал нағыз кілемдердің өзі жертөледегі мұражайға ілінген. Дана мұны 10 жыл бойына жинапты. Алғашқыда қолөнер бұйымдарын пайдаланып, кәсіп ашқысы келген. Кейіннен ою сырлары мен өрнек иірімдері оның қызығушылығын өзге арнаға бұрып жіберді. Қазір ұлттық өнерді дәріптеуді мақсат тұтқан. Абылайхан кілем деп атайды. Өйткені осы кілемнің бетінде Шаянның белгісі тұр. Шаян биліктің символы, биліктің мағынасын береді. Өте сирек кездесетін кілемдердің бірі. Көпқабатты үйдің тұрғындары әркез ауласымен мақтанады. Шамасы келгені данаға қаржылай да қол күшімен де жәрдемдесіп жүр. Әр ойды көргенде ләззат алам. Баяғы ауылда өскен адамым ғой, апалар алаша тоқитын. Сол алашалар есіме келеді. Мына гүлдерді қараңыз. Это бәрі, бұл да соның тірлігі. Мына забордың бәрі, конечно, мақтанамыз. Аядай ғана екі бөлмелі жертөледе кілемдердің тек оннан біріне ғана орын табылған. Онан бөлек мұнда ертеректе жасалған асадал, кебеже, бесік пен ағаш ыдыстар, музыкалық аспаптар да бар. Олардың ішінде 19-шы ғасырға тиесілілері де кездеседі. Мұның көпшілігін коллекционер іздеп жүріп ақшаға сатып алыпты. Қазір менде мыңнан астам кілем, мың жарымдай жәдігерлер бар. Оның бәрін жуып, тазалап, сақтап қойдық. Өзінің уақытын күтіп жатыр. Дананың ендігі арманы Шымкенттен арнайы кілем мұражайын ашу. Топтамасындағы құнды мұраларды сол жерде көпшілік назарына ұсынбақ. Оған әзірге өзінің шамасы жетпейтіндіктен биліктен көмек сұрауға мәжбүр. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шымкент.